Алейхиссалам ең бірінші не еді? Сендер жәннатқа кірмейсіңдер иман келтірмейінше. Иман келтірмейінше сендер жәннатқа кіре алмайсыңдар деді. Ал бір-бірлеріңе өзіңе қалаған жақсылықты басқа біреуге қаламайынша мұсылман бола алмайсыңдар деді. Бір-бірлеріңді жақсы көрмейінше мүмин бола алмайсыңдар деді. Енді дейді, сол араларында махаббатты күшейтетін нәрсені айтайын ба дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Афшу сәләмә байнакум, араларыңда сәлемді тарқатыңдар дейді. Жүрген жерімізде сәлем беріп, сол сәлемді тарқататын болсақ, ол арада махаббат пайда болады. Мұсылманның арасында махаббат пайда болса, ол иманымызды күшейтеді. Иманымыз күшейсе, ол не? Біз жәннатқа жетелейтін болады. Сондықтан да сәлем тарқату, ол ең бірінші осы мәселенің бәрі сәлемнен басталады. Bizim сәлеміміз түзу болса, адам да түзу болады. Сондықтан сәлем деген өте маңызды нәрсе, өте үлкен дағуат ол сәлем деген. Сен ең бірінші адаммен қалай сәлемдесесің, ол үлкен дағуат. Келіп жұмысқа келіп привет дедің, немесе здорово дедің, болды, қалды. Не ары қарай дұрыс әңгімең де жүрмейді. Ал келіп құшақтасып, ассаламу алейкум деп құшақтасып амандассаң, сол кезде арада әңгіме де жақсы жүреді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям не еді? Адам сәлемдесіп жатқанда, қол мен қол бір-бірін ұстаған кезде ортада не түседі деді? Күнә түседі деді. Күнә түседі, екеуі қолын айырмайынша деді. Қолын айырғаннан кейін тоқтайды. Бұл сәлемнің несі, мағынасы өте кең. Сәлемнің мағынасы не? Ассаламу алейкум деген сөздің мағынасы саған Алланың сәлемі болсын. Яғни менен саған ешқандай зиян болмайды деп біл деген мағынаны білдіреді. Менің тарапымнан саған ешқандай не болмайды, зиян болмайды. Менен саған тек қана сәлем болады. Ал бұл ассалам, бұл Алланың есімі. Алланың есімі болғаннан кейін біз мұсылмандарға сол Алланың есімін айтамыз. Сондықтан сен сәлем бергенде әуелден сен не дейсің? Мен мұсылманмын. Менен саған ешқандай зиян келмейді. Саған ешқандай зиян тимейді. Бұл сәлем өте үлкен дағуат, өте үлкен дағуат. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не еді? Сыртқа шыққанда танитынға да танымайтынға да сәлем береді.